12 жасқа толған балаларға арналған. Сәлеметсіздер ме, құрметті телекөрермендер. Әдеттегідей бізде бірінші байлық бағдарламасы. Студияда мен Жанзақ қызы Күнсұлу. Өмірімізді жарқын қылатын, жан жағымызға сәуле нұрын шашатын өмірдегі басты байлық әрине ол денсаулық. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жайында болады. Бағдарлама қонақтары Зоя Амандық қызы, сонымен қатар Абылайхан Табылғанұлы және де Гүлжанар Алтыбайқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Зоя Амандық қызы, қалдарыңыз қалай? Сізге қояр алғашқы сұрақ. Баршамызға белгілі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру дегеніміз жалпы не өзі? Жалпы медициналық сақтандыру бұл медицина саласындағы осы Қазақстан Республикасындағы азаматтардың сақтандырылып тұрған медициналық сақтандыру қорында бар азаматтарды тегін медициналық көмек көрсетеміз. Және де жасына қызметіне қарамастан амбулаторлық және де дәрі-дәрмектік көмек көрсетеміз. Енді осы жүйе қалай жұмыс жасайды? Жалпы осы жүйе саласында бұл медициналық сақтандыру деп отқанымыз, бұл жүйе бойынша науқас келген жағдайда біз сырқауына пульсіне қараймыз ғой, ең әуелі. Осы медициналық сақтандыру бар науқастарды шағымына ауру анамнезіне қарай отырып, анализдермен сонымен қатар ары қарай тексерілуге, полный медосмотр жасауға мүмкіндік береміз. Гүлжанар Алтыбайқызы, қазір енді өзіңіз дәрігер статистик ретінде, қазіргі таңда статистика бойынша қанша төсек орындары қалыптастырылған сіз жасайтын клиникада? Бізде 158 тәуліктік стационарлық ем көрсететін және 106 күндізгі стационарлық ем көрсететін төсек орындар бар клиникада. Абылайхан Табылғанұлы, өзіңіз стационар алды, сонымен қатар стационарлық жағдайда қандай медициналық, міндетті әлеуметтік медициналық көмектер көрсете аласыздар? Стационарлық жағдайда, бірінші айтсақ, ол халықтың түсінік бойынша халық қаусын айта кету керек, емханамен шатастырады, емхан емес, ауруханада, аурухана ішілік емделетін науқастар бар, аурулар бар. Онда мен өзім мамандығым бойынша мұрын құлақ тамақ хирургия болғаннан кейін барлық операциялардың түрі кіре бермейді. Кейбір санаулы операциялар бар оның ішінде. Міндетті әлеуметтік сақтандыруға қай операция түрлері жатқызылады және қандай техникалармен жасайсыздар? Операцияға келетін болсақ, ота түрі жаңа қайталап өтейін. Мұрын құлақ тамақ хирургиясында мұрынның шеміршегін қисаюы және құлақтың пердесін тесіп жамайтын операцияларда барлығы орындала бермейді, халықта көбіне дұрыс түсінік жоқ. Мұрынның шеміршегімен қатар мұрынның сыртқы анатомиялық бүтіндігі бұзылғаннан кейін ринасептопластика дейтін операция істеу керек болады. Бірақ ол операция толық жаңағы ұсымес бойынша кірмейді, сондықтан бір ғана түрі бар, оны шырышашты мұрын шеміршегінің кесу операциясы дейді, ПРПН деп айтамыз, сол ғана кіреді. Ал ана операцияға пезотом дейтін аппарат керек болады, соны қолданғаннан кейін. Және ол категориясы бөлек септопластика, яғни ринасептопластика, пластикалық операция болғаннан кейін кірмейді. Барлық аурулар одан бөлек пластикалық жолмен емделмейтін операциялардың түрі осы кіреді барлығы. Осы ОМС-қа кіреді. Енді осы ауруларға операция жасау барысында науқастардың жас ерекшеліктерінде айырмашылықтар болады ма? Жас ерекшеліктерінде айырмашылығы белгілі бір статистика бар. Травмамен келсе, ол қарамайды жасқа, көбіне кішкентай балалар травмамен келеді, бірақ олардың... Яғни ондай жағдайда шұғыл түрде жасалынады? Шұғыл түрде жасай береміз. Осы жақында сондай жағдай болды, бірі баланың құлағына зақым келді, шұғыл түрде операция алып, аяғында құлағы естіп жақсы болып кетті. Жасалынды. Зоя Бегендік қызы, келесі сұрақ, міндетті әлеуметтік сақтандыру тізбегіне
қандай тізімдер жатқызылады? Жалпы тізбекке бұл ең біріншісі амбулаторлық. Амбулаторлық саласында жүргізілетін тізбек болып саналады. Екіншісі бұл стационар жағдайда больницаға жіберу жолында ғана жүргізіліп. Өзіңіз жасайтын клиникада қандай қаржыландыру көздері қарастырылған? Жалпы қазіргі жағдайда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі және тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі бойынша тізбектелген өзі ауылдық жерге және қалалық жерге бойынша бөлінген аурулар тізбегі бойынша ем қабылданады. Және сол аурулар бойынша консервативті ем, оперативті ем және оңалту қалпына келтіру бағыты бойынша науқастарды қабылдайды. Яғни осы көмектің барлығы міндетті әлеуметтік сақтандыруға тікелей байланысты. Сол ішіне кіреді бәрі. Енді стационар бойынша қаңтар айынан бастап санайтын болсақ, өзіңіздің жұмыс барысында қаншалықты оперативті емдеу шаралары жүргізілді, және де олар барлығы міндетті әлеуметтік сақтандыруға кіреді ме? Қайталап өтсем, қазір айтатын болсам, 850-ден астам операция орындалды. Оның барлығы осы емісқа кіретін операциялар болды. Бірақ жаңа да айта өткендей, мұрынның эстетикалық рино-септопластикалық операциялар оған бөлек кірмейді, яғни мемлекет қарастырылмаған. Ол кәдімгідей жеке пациенттің өзінің қалауы бойынша бөлек шартқа қол қойылып, екі жақты келісім шартпен жасалынатын операциялар. Олар кірмейді. Көбіне қандай техникаларды қолданасыздар? Техниканың осы өзім жұмыс істеп жатқан жерде барлық заманауи техникалардың жабдықтар бар, хирургиялық. Именно жаңағы риносептопластика жасайтын кезде пиезотом деген аппарат бар, яғни ол сүйекті қиратпай түзу қағаз құсатып кесіп береді, қанап кету риск төмендейді, және науқас тезірек жазылады. Ол әрі хирургқа да, науқасқа да өте тиімді. Қандай да бір асқынулар, белгілер болады ма жұмыс барысында? Негізінде мен өзімнің лор тәжірибеме байланысты айтатын болсақ, жалпы лор мамандар біледі операция жасайтын. Асқынулар кез келген болып тұрады, но лор тәжірибеде сирек, негізінде үлкен хирургиямен салыстырғанда. Бірақ асқынулардың бірі мұрыннан қан кету. Операциядан кейінгі қан кету жүйесі, ол тек қана мұрынға байланысты емес, және жасалған операция әдісіне де байланысты емес. Науқастың қосалқы аурулары болады өздерінің. Көбіне артериялық қан қысымы, мысалы Маңғыстау өңірінде артериялық давлениеде қан қысымы өте жоғары. Яғни қосалқы аурулары байланысты. Операциядан кейін тағы да дополнительный стресс, содан кейін мұрындар қанап кетіп жатады. Но оның бәрін бізде алдын алып, ескертіліп, қайталамалы көмек көрсетуге дайынбыз. Сол себептен жаңағы жақсы гемостатик тампондарды қолданамыз. Яғни алдын ала түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз барлық ескеріп. Қазіргі таңда баршамызға белгілі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру 2015 жылдан бастап қолданысқа ене бастады. Енді Зоя Бегендіқызы, осы ОСМС енгізілгеннен бері медицина саласында қандай артықшылықтар бар? Сонымен қатар бір жақсы жағына қарай өзгерістер болды ма? Жалпы медициналық сақтандыру бұның артықшылығы, осы сақтандыру бар науқастар қымбат МРТ дейміз қой, МРТ, КТ. Яғни дорогостоящий исследование. Исследованияларға қымбат диагностикалық нелерге направление бере аламыз, өйткені сақтандыру страхованиесі, полисі болғасын. Сол жағынан артықшылығы, сонымен қатар осы алдын ала емдеу, сонымен қатар оңалту орталығына да жібер аламыз. Через портал арқылы оңалту орталығына, сонымен қатар мүгедек жандарға реабилитационный центрлерге, сонымен қатар сангурод леченияларға осы
Енді қазір статистика бойынша, статистика тоқталатын болсақ, жалпы терапия, хирургия, сонымен қатар реабилитациялық оңалту орталықтары деп бөлінеді. Сол жаңағы аталған орталықтарға, аталған койкаларға қаншалықты дәрежеде пациенттерді порталға қойылады? Жалпы біздің клиникада ағымдағы жылдың 5 айында 2538 науқас емделді. Оның ішінде мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыру бойынша 1731 науқас. 1731 науқастың ішінде 698-і оңалту бойынша ем алды, оңалту жаңа қалпына келтіру бойынша. 927 науқасқа оперативті ем көрсетілді. Оның ішінде жоспарлы 787 науқас және 140 жедел түрде оперативті ем алған науқастар. Тегін медициналық көмектің кепілдік берген көлемі бойынша 807 науқас емделіп шықты. Емделіп шықты, да? Енді стационарлық жағдайда науқас түскеннен кейін, енді баршамызға қызық әрине, стационарға түскеннен кейін оның ем алып шыққанға дейінгі аралықта, егер де пациентте міндетті әлеуметтік сақтандыруы болмаған жағдайда, қандай іс-әрекеттер жасалынады? Бұл практикада жиі кездеседі, кейбір адамдарда сақтандырылмаған. Ол кезде егер шұғыл көмек көрсету керек болса, ГОБМП арқылы толық біз жаңағы жасап тастаған объемді ГОБМП арқылы істеп береміз, яғни емдеп шығарып береміз. Бірақ оған нақты, яғни науқасқа жедел операция көрсеткіш болғанда ғана алғашқы көмек ретінде жасаймыз. Яғни жедел жаңағы айтқанда мұрнынан қан кетіп келеді, операция жасамай-ақ. Яғни мұндай жағдайда науқастың жұмысына, жасына ешқандай мұндай қарамаймыз. Кей жағдайда оның уақытша, мысалы, Қазақстан азаматы болуы мүмкін. Толық Қазақстан азаматы емес, уақытша жүрген. Оңдай кезде де жаңағы дәл ГОБМП арқылы барлық объемда қызмет көрсетеміз. Егер де шетел азаматтары болған жағдайда? Шетел азаматтары болған жағдайда дәл осылай қызмет көрсетеді, арнайы реестрда тіркеліп, қабылдау бөлімшесінде. Яғни сол бойынша ем ала алады. Сол объем бойынша біз ем береміз. Енді осы міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне кімдер енгізіледі жалпы? Кімдер міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі бойынша тегін ем ала алады? Ол тегін ем ала алатын жалпы балдар, сонымен қатар мына жүкті әйелдер, зейнеткерлер кіреді, соның ішінде мына Ұлы Отан соғысына қатысқан ер азаматтарымыз, әйел азаматтарымыз болса, сол кісілер кіреді. Сонымен қатар мүгедек жандар кіреді. Қауіпті ауруы бар науқастар. Созылмалы ауруы бар науқастар кіреді. Тегін медициналық көмек ала алады. Сосынша жазасын өтеу бойынша колонияда жатқан кісілер бар. Енді ауырмайтын адам жоқ қой жалпы, яғни Д есепте тұратын науқастарға қандай тегін дәрі-дәрмек көлемі осы міндетті әлеуметтік сақтандыру қорына енгізілген? Жалпы диспансерлік учетта тұратын адамдарға біз тегін үкіметтен бөлініп тұрған дәрі-дәрмектерін бере аламыз. Тегін үкіметтен беріліп тұрған, мысалы, давление ол артериалық қан қысымымен жүрген адамдарға давлениенің төмен түсіретін дәрілерін, қан сұйылтатын, жүрекпен тұрған науқастарымызға қан сұйылтатын дәрілерін, диагнозына байланысты тегін дәрі-дәрмек жүргізіледі, беріледі, қамтамасыз етіледі. Ал енді стационар жағдайына көшетін болсақ, операциядан кейінгі жағдайда асқынулары болған жағдайда міндетті әлеуметтік сақтандыру бойынша бүкіл дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ете аласыздар ма? Асқыну болған жағдайда кез келген операциядан кейін асқыну болуы мүмкін. Болған жағдайда науқас қайталанып бізге көмекке жүгінеді. Яғни біз тағы жаңағы айтқандай көмек көрсету көрсеткіш бар ма? Болса, сол асложнениемен жұмыс жасаймыз. Ол асложнение оған дейін
асқыну науқаста білет, дәрігерлерде білет, арнайы қол қойылады, болып қалу мүмкіндігі мәнін есептейді, қай кезде болып қалу мүмкіндігі. Қазір енді статистикаға көшетін болсақ, науқастар ауруханалық, яғни ауруханаға дейінгі және де ауруханадан кейінгі ем алу барысында не істеу керек, және де ол өзінің міндетті әлеуметтік сақтандыру қоры, жинақ қоры бар екенін қайдан біле алады? Жалпы қазір міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорын қазір қолдау 24 жүйесі бар, сол бойынша өздері жаңағы жеке сәйкестендіру номерін жазып, тексеріп қаралуына болады. Және өзі тіркелген емханаларға барса, сол жерде де қазір бізде дамумет жүйеміз бар. Сол жүйе бойынша ол кісілердің сақтандырылған, сақтандырылмағандығын анықтауға болады. Жалпы ауруханаға жолдама алу үшін консервативті, оперативті, оңалту бойынша алушы бірінші өзінің учаскелік дәрігеріне или жаңағы өзінің диагнозына байланысты мамандандырылған мамандарға барып, бұл жерден толық тексеруден өтіп, арнайы тексерулер болады, және қан анализдерін тапсырып, содан кейін жалпы ауруханаға жолдануға, жолдама алуға болады. Ал егер де осы жинақ қоры бар адам қайтыс болған жағдайда, оның кейінгі жинақ қоры туған туыстарына беріледі ме? Ол міндет әлеуметтік сақтандыру жүйесі ол жинақ болып есептелмейді. Сол себепті ол есіне ол қайтарылмайды. Яғни туған туыстарына қайтарылмайды. Рахмет. Енді Зоя Бегендіқызы, осы міндетті әлеуметтік сақтандырудың құрамына тағы да қандай жүйелер кіреді? Егер де біз жаңағы емханаға барған жағдайды, қазіргі енді баршамызға белгілі COVID-19 дедік, екпелер, вакцинациялар осы міндетті әлеуметтік сақтандырудың құрамына енеді ме? Сол жайында айтып өтсеңіз. Жалпы міндетті сақтандыру қорына кіретін, жалпы науқас шағыммен келген жағдайда амбулаторлы көмек көрсету ең алғаш анализдерін алудан бастаймыз. Анализдер беруден бастаймыз. Мысалға қосымша зерттелу керек болса, диагностикаларға жібере аламыз. Сақтандыру болмаған жағдайда ол кісілерді 14.06 сақтандыру номеріне звондап, болмаған жағдайда өзіміз алғашқы көмегін жібере аламыз, өткені алғашқы көмек бере аламыз біз өзіміз, бірақ әрі қарай тексеріске жүргізе алмай жүрген сақтандыру несі полисі болмағасын, денсаулығына байланысты әрі қарайғы зерттеулік жұмыстарын жүргізе алмайды, жүргізе алмаймыз, өткені сақтандыру полисі болмаса. Сондай 14.06 номеріне хабарласуын өтінеміз, немесе жұмыспен қамту орталығына барып тіркелуін сұраймыз. Енді жұмыс барысында сіздер қаншалықты, бір күнде қаншалықты науқасқа дейін қабылдайсыздар? Әр күнде әр қалай, сөздің шындығына шындығы керек. Енді қазіргі енді алғашқы записке жазылмаған науқастарды да енді ауырып келіп тұрғасын бәрінде қарап жібереміз. Енді бір күнде 15 адамдай қабылдаймыз келеді, өйткені записсіз келіп жатқан адамдар көп. Записпен келіп жатқан адамдардың өзінің бәріне де қолымыздан келгенше алғашқы көмегімізді айтып түсіндіріп, толығырақ мәлімет беріп жібереміз. Ал енді стационарға көшетін болсақ, бір күнде қаншалықты науқас қабылдайсыздар? Стационар дегенде, яғни ауруханаға келіп түсетін жаңағы арнайы порталмен дейміз, енді жалпы өзімізде квота алып, яғни СМС бойынша жоспарлы түрде бір күнде 3 операция орындаймыз, және 2 операция экстренный шұғыл түрде болады. Сонда біз қазір таңда максималды бір күнде 5 операция орындауға шама жетіп тұр. Бірақ науқас өте көп келетін пациенттер, мұрын құлақтамақ бойынша бәрі де ОСМС арқылы, яғни тегін дейді ғой, негізінде тегін емес, ол енді мемлекет төлеп жатыр, мемлекет өздерінің салықтарын пайдаланып осындай бір жүйе ғой, пока енді орнығып келе жатқан.
сондықтан бұл жүйе толықтай жұмыс істеп отырып бәрі күшті деп айтуға да болмайды. Енді орнап келе жатқаннан кейін халыққа түсіндіру керек, халықта шамалы жан жақты ақпараттарды алып дұрыс сұрақ қойып дұрыс нетсе бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Өйткені көп түсінбеушілік бар дәрігер мен пациенттің арқасында. Пациенттер бір кішкентай нәрсені үлкейтіп әлеуметтік желіге жазып жібереді. Қазір енді сондай заман ғой, ешқандай өтірік айтылмайтын заман деп ойлаймын. Қазір кез келген нәрседе іздер жатыр, информацияны іздейміз ғой. Сондықтан дәрігерлерге бір жағынан қиын, науқастар сәл зерттеп келіп бізге нақты сұрақ қойса, барлығында нақты жауаптар дайын. Яғни бұл жүйе енді орнап келе жатыр. Бұл жүйенің плюсы өте көп, себебі жаңа айтып кеткендей әріптесім, мысалы МРТ-ға қаншама адам түсіп жаман ауруларын ерте анықтауға мүмкіндік туып отыр. Ал былайынша айтып отқанда жай нәрсе сияқты негізінде, бірақ ол көп көмек. МРТ КТ-ға келеді, түседі, сол арқылы мысалы менің басқа да хирург кәсіби коллегаларыма келіп жатады. Жай осындай ОСМС арқылы скринингтен табылып жатады. Былайынша айтқанда көп плюс, бірақ енді бұл жүйе енді орнап келе жатыр, былай бәріміз білеміз. Әлі де алда бұл өзгеруі мүмкін. Мен де ойлаймын, болашақта бұның аты да өзгеріп кетуі мүмкін. Бір енді қазір жаңа Қазақстан деп барлығы өзгеріп келе жатыр ғой. Ал шын мәнінде пайдалы нәрсе халықтың денсаулығын сақтауға, қиын ауруларды емдеуге ерте диагностика жасауға мүмкіндік береді. Сондықтан бұл жүйе әрі қарай осы халық пен дәрігерлердің арқасында тезірек орнап сауаттандырылып өзіміз де жақсы жұмыс жасаймыз деп ойлаймын. Айтпағым осы. Енді осы міндетті әлеуметтік сақтандыру, яғни аурудың алдын алу деп жатырмыз ғой, осының құрамында скринингтік, яғни бағдарлама, скринингтік жүйе жайында не айта аласыз? Жалпы скрининг жүйесінде бұл 40-70 аралығында ер азаматтардың айтып жатамыз, мына онкологический ауруларды соңғы сатысына жеткізбей алғашқы сатысында анықтау болып табылады скрининг деген ауруларды. Бұл скрининг жалпы біздің тарапымыздан бізге оң нәтиже береді. Біздің өзімізге мына науқастардың жаңағы көрінбей жатқан ауруларын бізге алдын алуға септігін тигізіп отырады. Жалпы мына 40 пен 70 аралығында ер азамат қан қысым, артериалдық қан қысыммен ауыратын адамдарымызды байқаймыз. Сол скрининг арқылы мысалға артериалдық қан қысымының көтерілгенін байқап, дальше ары қарай зерттеулерге, анализдерге жіберулеріміз. Сонымен қатар мына қалай айтамыз, мына енді сұрағыңызға жауабыңызға рахмет. Біздің бағдарламамыз өкінішке орай аяқталуға жақын қалды. Маңғыстау тұрғындарына, Маңғыстау халқына айтар ізгі тілектеріңіз болса айтсаңыздар. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздеңіздер. Маңғыстау халқына дендеріне саулық, амандық бастарына, яғни денсаулық тілеймін. Жалпы Маңғыстау халқына айтарым, алдын ала жүргізіліп жатқан скринингтерден өтіңіздер деймін. Өздеріңіз денсаулықтарыңызды одан әрі төменгі дәрежеге жеткізбей қаралып, уақытылы келулеріңізді сұраймын. Тек ауырмаңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Рахмет сіздерге келіп өздеріңіздің ізгі тілектеріңізді, өздеріңіздің жұмыс барысындағы ойларыңызбен бөліскендеріңіз үшін. Денсаулық саулық кепілі. Сонымен қатар өз денсаулығына қамқор адамның жанынан әрқашан сәттілік бірге болады. Сонымен қатар сәттіліктеріңіз мәңгі бірге болғай. Аман сау болыңыздар.